айтатын әңгіме көп. Міне, енді сен бұрын осыдан бір жыл, я екі жыл бұрын мынандай әңгімелерді біз айта алмас едік те, өйткені сен оның өзін түсінбейтін едің да. Өйткені мен бөліп қарсыласып, сізді бөліп салып отырады. Я, бөліп салып, сен ашуланып отқан кезде мен көп сөзден жаңылса бас тоқтатып отырады. Келген адамдарға мен көбісімен сөйлесе алмаймын дейтін себебім, оның жүрегінде қарсылық болған мен айтатынымды айта алмаймын. Сосын оның сен өлеңді оқып келші дейтін, бұның бәрі өзіне пайдалы ғой. Мен сен аққу бол, мен сен сұңқар бол, сен әуелі соның бәрін менгер, соны мына қалден өт, мына ең болса сенің қалыңнан өтсін, осы қоғамның осындай, осының бәрі анау отырған біздің ақын жазушы деп халыққа осы саясат айтып жүргендердің бәрі айналып келгенде әбілестің атқарушы болып қоғамды бүлдіріп жатқан, біз қайыққа қайырамыз сені? Сол жүрегіңде сол қай орнатмаса сен Құдай тани алмайсың. Сонда ғана сен әрі қарай сен жетілесің. Мінекей сол алланың елшісі айтқан, егер де сен өз тобыңнан жоғары шыққың келсе өз тобыңда жынды атанасың деген. Осыны міне, сен жынды атандың ана жерге барып тобың ғой енді тілшілер, сен сол топтасың ғой енді, сен жынды атандың. Мынау не тақия келіп тұрған, кім келіпті отыр? Осындай жағдайлар қазір айта берсең қоғамда болып көп. Бұның бәрі біз әбден сондай дәрежеге түстік. Бұны бірақ қазір көбісі тыңдап отырған жоқ, тыңдағанмен ол түсінбейді. Өзімізге қарап қазір Рокфеллердің айтып кеткен дұрыс қой, шында олардың бәрі сабатшыклер деп, мына тілшілер де президентті ауыстыра салуға болады деп. Шында бұлар айтты, бұның бәрі біз неге тыңдамайсыңдар? Мына елді қазір қазақ халқын басқарып жатқан кімдер? Бұлар байлар. Қазақ халқын ешқашан да оны дінші қазіреттер де басқарып жатқан жоқ. Қазақ халқын ешқашан да мына өткенде саясаткерлер де басқарып жатқан жоқ, философтар да болмаған, сонда байлар басқарып отыр. Сондықтан ал бірақ байларды төрге шығаруға мүмкіндік берген, болған біздің ғылым мектебі жойылғаннан кейін, ғылым болмағаннан, психология, философия болмағаннан кейін солардың бәрі, олардан түк хабары жоқ, тек қана дүниесін білетіндердің бәрін біз бастыққа қойдық та, соның бәрі әкім, соның бәрі неше түрлі кәрматта отыр. Кеше Абылай хан атаның басында ұлсат барған кезінде әкімдердің өзі қарсы болыпты да. Соны туралы нақты айтпады да. Оны айта кетейік, қарсы болды. Біз мынау Абылай хан, біз енді қуанамыз, өйткені біздің жеріміз туристік ешқандай орын жоқ еді, мынау жақсы болды, турист қыламыз деген да, жақсы болды деп та, туристік орын жоқ еді, бір кәрімет болды енді. Бірақ біз енді жоғарыдан біз үкім келмесе біз оны орындаймыз. Жоғарыдан үкім келмесе біз орындамаймыз, біз орнымызды алып. Олар өзінің адамгершілігі жоғын осыдан ойлап тұр. Мынау аруақан бар екен де, оны біз басқаша, біз жоғары білмесін, сендер біз рұқсат берді деп айтпа, мынандай белгі қойыңдар, шында халық зираттасын, біз бір қандай көмек берейік деген адамгершілік бар еді да. Жоқ, олар кесіп тастап отыр да, бұл қашан біз ағазыңдар, дәлдіңдер, сонан кейін біз орындаймыз. Яғни яна ит деген сол ғой, сабашкидің, бұны байлар басқарып отыр. Сондықтан басқа мүмкіндік жоқ. Назарбаев болсын ұзақ зерттеді, Рокфеллерді зерттеді, сондықтан өзі Рокфеллер болып алып енді тек қана осылай басқарамын дегенмен де ол бұл Құдайдың ықпалы бар екенін ұмытып кетті Назарбаев та, байлар да. Мен сенбедім, осыны сұрадым қанша жыл. Осы дінді осындай масқапты жоғары көтеріп, осындай жасап жатқан, басында біреу тұрып маған көрсетіп жүр деп Құраннан сұратқан кезде, Сауат Мыңбаевтың қатысы бар деген кезде, мен айтқанмын, қойдың ондай, сен сезімге беріліп тұрған шығарсыңдар дедім. Енді Алматыда ол Сауат Мыңбаев деген, ол газде жүр, мынайда жүр, ол кім дедім да. Сонан кейін тағы екі рет, үш рет сұраңыз, Сауат Мыңбаев, Сауат Мыңбаев деп үш төрт жерден сұрағаннан кейін барып түсіндім, бұл жерде ақша тұр екен ғой деп. Көрдің бе? Сонда біздің дінді масхабты осындай тәрбие, осылардың бәрі істеп отырған сол байлар. Олар солардың, байлардың ақылымен өмір сүріп отырмыз. Сондықтан бұл жерде олар деген сөйлемейді, шықпайды, айтпайды, ештеңе танытпайды, ақшаменен. Сен қазір ел билікті қаншаны ауыстыра бер, сен қанша ғой, бәрі ғана байлар сол ел билікті басқарады. Мен кімді әкеліп қойдым? Бұл жерден не керек? Біздер қазір әлеуметтік топты біз қалайда жетілдіруіміз, көбеюіміз керек. Біз ана аруақтардың басын осылай көбейтіп біз жарыққа шығаруымыз керек. Қалайда Құдайдың ықпалынсыз, Құдайсыз біз ештеме істей алмаймыз. Бәрібір қазақтың көші осында кете береді, төмен түсе береді, теңгенің құны төмендей береді, халықтың жағдайы, біз қаншама сол ақшаны сол байлар таратып бергенмен де халықтың жағдайы төмендей береді. Біз рухани азғындықпен және бұнымен бірге қазір соны бір бірімізге үлес бізді қырып жатыр. Яғни біз қазіргі маған тыйым салынды, көбі қарсы сөйлеп жатыр ғой,
мен өзім әдетім бір еді, бір 3-4 айда бір 10 шақты адамдарды әбден тигізіп бір құлататын. Бұл бақсылықтың тәсілі ғой. Ана ашуланады, мен қарғайды, қарғаса әумен деймін сөйтіп. Соған маған енді сенің сөзің ауыр болып кетіп жатыр, тоқтат деген белгі келді де. Түсіне қойдым мен, хабар келді, тоқтат болмайды деп. Сосын қазір қарсы сөз айта бастаса ажырата салатын болдым да, керегі жоқ. Одан аман жүрсін деп. Бұл не? Осы бұл да әбілістің бір-бірін сөз арқылы бізді осындай жүктеліп жатыр. Қазір соның бәрі мақтаны, өздерінің білімдерін көрсетіп, бұлар осы қай қасірет жинап жатыр. Ауырмен біз осылай қырыла береміз, азая береміз. Сонда баяғыда маған түскен қазақта тек қана 100 мың ғана қалады. Сонан ғана қазақтың тарайды дегені, қарасаң сол енді қазір бізге өмір сүріп жатқан өзінің ұрпақтарының тағдырын жеп жатыр. Бұны енді қалайда шыққан кетіп жатыр ғой. Бұны айтып жатқаным қайда, қалайда? Сол мына 10 мың текті азаматтар дейді ғой, сол 10 мың текті азамат еркегі бар, әйелі бар. Біз Алла жолында соғысуымыз керек. Құдай өзің ажалды тоқтата тұрады деген да. Мүмкін 100 мың емес, біз мүмкін миллион қыларымыз, мүмкін 10 миллион қыларымыз. Осының бәріне біз қалайда соғысымыз керек. Қытайда отырған бұл қазақтарының да жағдайы мәз емес. Олар да жойылып кетудің алдында тұр қазір. Жойылып жатыр да. Жойылып кетеді, бұл қытайланып кетеді мінде. Басқа жерде қытан, бұның бәрі дінге қазығы, біз түрк әлеміне тартылмауымыз керек. Біз қазық болып түрк әлемін өзімізге тартып тәрбиелеуіміз керек. Біз ұлықтықтың біздің мына мирасымызды әрі ақтауымыз керек. Алдымызда қаншама мұрағаттар тұр ашылатын. Жаңаша мұрат сияқты азаматтар құрық басқа лағып жүрмей, сол маңдай өз ашып таңба деген не екенін өздері көзімен көріп, соны зерттеуге бейімделу керек қазір. Мына кері жазбасын алып келу керек. Петербургта жатырмын. Қалайда біз мына осы білімді қауымның мына азғындығын, опасыздығын, ұлтты сатқан осындай ділді қалайда құлатуға тырысқан әрекеттерін тоқтатуымыз керек. 3 жасар балаға дейін кеше мына мектепке неге берген екен, соған латын тілін I love you деп үйретіп жатыр дейді ана ағылшынмен. Осының бәрін тоқтату керек. Бұның бәрін біз тоқай болып несіне келмейді қолынан. Тоқайдың астында биліктің қолынан келмейді. Басқа билік ауысқанмен де бәрі сендер байларды жоя алмайсыңдар. Байлар қаражатымен отырғандар, солар ықпал етеді. Сондықтан сол байларға мына өзінің Құдай өзі кімге қандай сынақ бәрібірде жаман емес қой. Құдайдың сол өзін ескертіп, қорқытып, Құдайдың тәрбиелеген дұрыс та. Я болмаса Құдай сол бір күнде кедей қылып тартып алады оның бәрін. Осындай жағдай, соны тек қана біз Құдайдың ықпалына елді дейміз. Алайда біз осы ата дәстүрі арқылы мына масқаптың да мына опасыздығын тоқтату керек. Бәрі жаман емес. Мына мешіттер деген қазір мына жындардың ұясына айналды. Мешіттерден қуат алмасу жоқ. Хабар келіп жатыр. Сол имамдарға шақыртып алып, мал сойып, Құран оқытып еді. Мен түс көрдім, Құранның басында малдың басы ілініп тұр екен. Соған арабша жазылды. Сосын тағы кәмпиттер пайда болды. Бұл не дейді да? Сол Құранның әшейін дүниелік неден аспай қалды деп отыр да. Қатым Құранын шығартып едім деп. Осындай қатым Құранның өзі қазір мешіттерінде оқылған орнына бармай жатыр. Өйткені мешіттердегі дұға тілектерді ұрлаушы бүкіл жындар, бүкіл шайтаннан болған жындар сол мешіттерге толып алды. Қазір осындай жағдайды келді. Бұл мешіттерге де реформа керек. Яғни мешіттердің рухани полициялар тұру керек. Ешқандай киімсіз шолақтанғанменен жалаңбас кіруге болмайды мінекей. Мына мешіттер бұл Алланың үйі, тазалық сақтау орны болу керек. Оған сен патша бол, әкім бол, өзіңнің аяссауы жатқан қойшы мен патшаның киімі бірдей болсын деген, қойшы ешқашан жалаңаш жүре алмайды ғой. Әрі өзінің қағидасын сақтауы керек мінекей. Біз осы яғни тәртіпке бағынған құл болмайды дейді да. Тәртіп біз белгілі нравственность дейді, адамгершілік, тәртіп заң керек бізге мінекей қазір. Онсыз біз қазір құр уағызбенен, насихатпенен ұзаққа бара алмаймыз. Көп адамды, көп халықты жоғалтып аламыз, тағдырымыз жоғалады. Онан айналып келгенде енді 100 жылдан кейін біздің шөп немерелеріміз, өзінің ұрпақтарымыз содан зиян тартады. Өйткені осы отырған қазір халықты азғырып жатқан опасыздар, осы отырған мына ақылды, білімді деп жүргендердің бәрі ертең қайта айналып нәсіл болып келеді қазақтарымыз дейді. Сонан өткізеді. Олар қайта халықты азғыратын, ол Құранда тұр. Сендер кемеде шайқалып оған кезде Аллаға күлім түрде жалбарынасыңдар. Кеме деген айда ғой. Айда шайқың, сенді айда отырып жалбарынасыңдар. Соны сендерді биік жерге шығарған кезде, биік жер деген міне қазақ жері, ең биік жер, ойпатты жер. Биік жерге шығарған кезде сендер сол қылықтарын қайталайсыңдар дейді. Неге биік жер? Қазақ елі әлемнің бұл ғылымның полигоны.
айтқанда әлемдегі ең сондай білімді меңгерген, әлемдегі сол сондай бірақ азғындыққа түскен нәсілдердің бәрі қазақ жері арқылы тазарады. Ал енді дін тұрғысында ондағы жаңағы азғындыққа түсу дін арқылы, ол мына тұрған араб елі, міне екі ел бар, бірі қазақ, бірі араб елі. Бос біреуі мына діл тұрғысында, дін тұрғысындағы тазарудан өту керек оларды жан. А екі, бізде діл тұрғысында тазарудан өтпейді, бізде діліміз ең мықты болу керек, бізде тіл білімін де тазартатын осы қазақ елі болу керек та, ойпат жерлеріміз көп. Мінекі осындай қазір бізде білгіштердің көбейіп кеткені, әлемдегі бар білімді оңай меңгеріп алып жатқанда, сол білімді қазір ақылға алып халықтың өзі азырып жатқанын көзі, сол нәсілдер біздің арамызда қазір еврей де, кәріс те, бәрі де жүр. Біз сондықтан тезмеген, сондықтан бұны жағдай не? Біз ділді қарсы қойдық. Діл ол біздің әйелдеріміз, біздің қыздарымыз. Қазір біз қыздарымыз, әйелдерімізді арасында осындай өздері жарыстыру керек. Егер осы байлар өздерінің ақшасын салып, қаражатын салып, тіпті осыны біз дәріптеуіміз керек. Киім киген қазақтың дәстүрін тұрған әйелді төрге оздыруымыз керек та мінекей. Міне осындай жағдайда ғана біз құтыламыз. Біз әйелдерсіз қазір еркектер біз бірімізді салыстырып, бір бірімізден үйренеміз деп жүрген кезде біз әлі талай өзіміздің ағайын туғандарымызды, біреуіміз баламызды, біреуіміз ағайынымызды осындай жоғалта береміз. Қасірет келді, бұл қасіреттен енді тек қана құтылатын бір ақ жол, ол тек қана Құдайға жақындау. Аман болайық ағайындар. Әне.